Мынау кешегі бақбақтың орнына оны күтіп жүрмей 2 ай борщ майын пайдалансаңыздар болады. Мынады жерде жарты литр. Мына жарты литрі 45 мың теңге. Мынандай банкіге құйып қойғанбыз. Мынау суық жерде білесіздер, борщ майы, таза борщ майы тоңады. Мынау иттің, базар сатып тұрған ешкінің, ананың, мынаның майы емес, конкретно таза борщ майы. Солай. Ал мынау простатит балы, бұны өткенде салып жүрсек, бұның сыртын алып тасташы, андай мындай деген соң простатит балы дегеннің жазуларын бәрін алып тастадық. Себебі барған кезде сырты көрініп тұрмаса екен деген ой ғой адамдардың күші. И то бұл жаңағы балды алтын қоңыз алған кісілерге, алтын қоңыз бағасы 48 мың, алған кісілерге жаңағы жанына бесплатно қосып беріп жатырмын. Егер осы видеоны көріп отырған болсаңыз, видеоға өтіңіз, жаңағы ссылкаға өтіңіз, болмаса профильде WhatsApp тұрады, 8 707 257 14 19, осы WhatsApp нөмірімен жазыңыз. Сізге алтын қоңыз алсаңыз, жанына балды бесплатно қосып беремін. Ал мынау борщ майын алғыларыңыз келсе, тоже WhatsAppқа жазыңыздар. Бұл суыққа, мынау потенциалын арттырады уақытша. Алтын қоңызы бұл жерде нақты емдейтін себебі именно простата безіндегі суықты, инфекцияны тазалап барып алтын қоңыз емдейді. Оны ішкен кезде өздеріңіз де байқайсыздар, қалай тазалап жатыр, не шығып жатыр дегендей. Жалпы WhatsAppқа шықсаңыздар толық ақпарат беремін.